Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен мен әзірге өте дәмді, тойымды, менің отбасымның сүйікті тағамы ксенам пісіретін боламыз. Бұл тартылған ет пен орам жапырақ қосылған бәліш. Бұл бәлішті мен және менің отбасымдағы адамдар қатты жақсы көріп жейді. Бұның өте сондай дәмді болып шығады. Оның қамыры да сондай жұмсақ болады. Керекті заттар тізімін төменде қалдырып кететін боламын. Алдымен шағын орам жапырағымызды уақтап турап аламыз. Кенде отысымызға 4-5 ас қасық күнбағыс майын құйып, орам жапырағымызды салып, жай отқа қойып қоямыз. Орам жапырағымызды әлсін-әлсін араластыра отырып, қуырып алуымыз керек. Енді бір пиязымызды алып, уақтап турап аламыз. Табамызға 2-3 ас қасық күнбағыс майын құйып, пиязымызды қызарғанша қуырып аламыз. Қуырып алған пиязымызды орам жапырағымыздың үстіне салып, араластырамыз. Табамызға 3-4 ас қасық күнбағыс майын құйып, 300 грамм тартылған етімізді салып, қуырып алатын боламыз. Қуырғанда осындай ыңғайлы шанышқымен немесе басқа да қасықпен болса да, осылай ұсақтап, бөлшектеп алып, тартылған етіміз піскенше қуырып алатын боламыз. Егерде етіңіз тұздалмаған болса, дәміне қарай тұзын және бұрышын салып, қуырамыз. Біздің орам жапырағымызға дәміне қарай тұзын, бұрышын салуға ұмытпаймыз. Және біздің орам жапырағымыз шамамен 30 минуттай қуырылып бұқтырылады. Орам жапырағымызды әлсін-әлсін араластыруды ұмытпаңыз. Және де егерде түпкі жағы күйіп жатқан болса, 1-2 тамшы су құйсаңыз болады. Достар, міне менің орам жапырағым пісіп қалды. Енді оған тартылған етімізді салып, жақсылап араластырып қоямыз. Енді бәлішіміздің қамырына кірісетін боламыз. Бізге 3 стакан ұн керек болады. Оның үстіне 1 жұмыртқамызды, 1 ас қасық майонезімізді және 1 ас қасық тұзымызды, 1 ас қасық дрожжымызды салып, сәл араластырып жібереміз. 1 кесе сүтімізді, 1 кесе жылы суымызды құйып, араластырамыз. Және ең соңында 1 кесе шағыл майымызды құйып, нанымызды басатын боламыз. Міне біздің қамырымыз осындай жұмсақ қамыр болып шығады. Енді бетін жауып, бүркеп, жылы жерге қоятын боламыз. Біздің қамырымыз сәл ғана көтерілсе болғаны. Міне достар, біздің қамырымыз дайын. Енді қамырымызды біреуін үлкендеу етіп, біреуін кішкентай етіп, 2 бөлікке бөлеміз. Енді сол үлкендеу бөлігін алып, домалақ етіп жаямыз. Бұл біздің бәлішіміздің астыңғы жағына. Енді противеніміздің астына май жағып, жайған қамырымызды осылай қоятын боламыз. Противеннің қазақшасы пісіру парағы екен. Енді осының үстіне жаңағы қуырған орам жапырағымызбен тартылған етімізді жайлап саламыз. Қасықтың көмегімен бәрін біркелкі етіп дұрыстап және шеткі жағын қалдырамыз. Енді екінші қамырымызды алып, осылай қайттан жаятын боламыз. Бұл біздің бәлішіміздің беткі жағы. Енді жаңағы бәлішіміздің үстіне қамырымызды осылай қойып, жан-жағын біріктіретін боламыз. Қаттырақ, жақсырақ біріктіру керек болады, ашылып кетпес үшін.
жоғарғы жағын тесіп жіберуді ұмытпаңыз. Енді жұмыртқаның сарысын алып араластырамыз. Бұны біз бәліштің үстіне жағатын боламыз. Бұл бәліштің жақсы әдемі болып қызару үшін керек. Кисточканың көмегімен бәліштің үстіне түгелдей жағып шығатын боламыз. Бәліштің әдемілігі үшін бетіне кунжут және мак себетін боламын. «150 градус қызып тұрған пешімізге пісіріп алатын боламыз. Шамамен 15-20 минутта піседі. Видеоны толық қарағандарыңыз үшін рахмет. Менің каналыма подписаться етіп, лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.